Birde aldırdan kömök sürüp kengesin tyndauga alış jaktan jasaңшы Esen келет. Алдыр аңшыны қонак кылып мухият тыңдайт. Esen кай жагынан алып караганда да жаман жигит эмес экен, тек онун өзүнчө сараңдыгы алдыр конаган жок. Сол кезде элик алдырга көрүшүп жаткан бир кыздын каншайым деген аса сулуу кызы өсүп келе жаткан. Ол тууралы жел сөз дала кезип күүлөп турган. Эң болмосо көзүмдүн кыйыгы менен көрсөм кой деп талайлар арман этти. Алайда хан кызын көрүү үчүн алды мен акесине 200 теңге төлөө керек болотун. Esen de каншайымды бир көрсөм деп армандайт. Бирок акчасы жок. Алике. Ау. Алдар көсө. Сенин акылың бәрине жетеди го. Мына каншайым сулууда тегин көрөйүн деп эдим. Сонун бир ретин келтирип берчи. Тегин дейсиң бе? Иә. Иә, жайыңды түсүнөм. Бирок бул сага неге керек? Ол кыздын сулуулугу жайлы көп эстип, ынтык болдум. Энди мине төзүмүм түгөсүлдү. Көргөнүң акы төлөгүң келмей ме сонда? Алеке, энди 200 теңге дегениң тым кымбат го. Esen батыр. Түйө жейтин жанга акканы сенин. Онун өзү кез келген жерде өсө бермейт. Алеке, өтүнөм. Алеке, жүрөйүнчү. Жаксы, жаксы. Esen мерген. Канча маңызды жумыстарынан кур калдым. Гафу эт энди алдан. Жарайт, каншайымды көрсөтөрмүн. Тек Esen сен кылай кыл. Маган 2 теңге бере тур. Кейин кайтарып берем. Ол эмне үчүн кажет? Жолдо койсоз баламыз. Жарайт. 2 теңге дегениң 200 эмес го. Мэ. Бирок менің бір шартым бар. Ауылға оралған бетте ақшамды қайтарып бересің. Жақсы, жақсы, қайтарам. Мә. Мен де кем, өзім алмай-ай, теңге беретін. Келдік. Осы ма? Иә, осы. Жүр. Жаққа шатыр тіккендерін қалай? Ханның күзетшілері көріп қойса, сабап қуып жібереді ғой сорлылар. Ханшайымның отауына жақындауға мыңға адам, ешкімге рұқсат жоқ. Біз аспаннан түскен кісілеріміз. Шынымызды айтсақ, жер бетіндегі екі аяқты тірі мақлұқ көріп тұрғанымыз осы. Сен кімсің? Адамсың ба? Сөф! Анда аспаннан түскен адамдар ақ жатырды. Өздері екеу. Аспаннан түскен? Е, е. Аспаннан адам түсе ме? Әулие адамдар жақын жерге шатыр тігіпті. Көздері жұмулы, бірдеңке деп күбірлеп отыр. Өте қызық екен. Кәне, жүр барып көрейік. Аспаннан түскен керімсектерді көріп, ізет білдірейік. Бірақ әкеңіз адамдарға рұқсатынсыз көрінуге тиім салды ғой сізге. Соңымнан ер. Қаншайым біз жаққа қарай жүрді. Артынан күтуші қыздар еріп шыққан тәрізді.
жақындап келген кезде дұрыстап қарап ал. Иә. Бұдан кейін көрер көрмесін екі талай. Құтым алдар. Құтым. Көртірсіз баға жайып, әні отыр. Сондықтан қой сойын деп жатырмыз. Ая, қарнымыз ашты. Немене? Көктен түскен келімсектер қой сой алмайды екен. Балта мен бауызда қалып жатыр. Қой соймақшы ма? Өте қызық екен. Қой, жүр барып көрейін. Бірақ сізге ер соңымнан. О, тоба! Сұлулығына сөз жетпейді алдар. Тек алыста тұрған соң жүзін анық көре алмай тұрған. Тым алыста тұр. Мүмкін сен көзің дұрыс көрмейтін шығар, а? Аңшы емесің бе? Мен көріп тұрғанда сен немене көрмейсің? Алдар, жақынырақ көрсем ба деп ынтығып өліп бара жатырмын. Төзімді болшы, асық болып қалған әнші. Ұста! Ұста! Байқасаш! Көліп жатыр. Алдар! Алдар! Байқа! Байқа! Ұстамайсың ба? Алдар екен! Алдар! Бар, аналарға қойды қалай сөй керектігін үйрет. Бар, қорқпа. Құп болады. Алдар, келе жатыр. Келе жатыр сендерге. Әзір, әзір. Сендер не істеп жатырсыңдар? Мынаны бер. Мына қанжармен бауыздау керек. Аяғын байлау керек. Ең бастысы. Алдымен жатқыз. Иә, бір бүйіріне жатқыз. Жатқызғаннан кейін мына жерді бауыздайсың. Міне, былай бауыздайсың. Қой бауыздау керек. Қойға қара деймін. Е, бауызда. Е, бұны ұстамасаң шы деймін. Былай ұстай. Ал кет. Намағаң ай. Мүлдем ақылдан алжасқан ба? Көктен түскен адамдар? Келімсектер. Етті үлкен қазылған шұңқырға салып, оны сумен толтырыпты. Оны үстінен қазан төңкеріп, үстінен от жағып қойыпты. Күлкілі. Онда өзім барып жөн көрсетейін. Аспаз бен оның көмекшілерін шақырыңыздар. Тағыда бір жаққа келе жатыр. Көзінді кеңірек аш. Бұшала көзінді бақырайтып қарай. Байқаш, тек соқыр болып қалмыш. Thank you.
Олар қазаннан ыстық етті алып, жағына жабысырып қойды. Неге өйтеді? Менің ойымша, олар тамағы жеуді қалай екенін білмейтін сияқты. Ауыздың неге керек екенін білмей ме? Ақымақтар, аштан қалады деш. Осы күнге дейін аштан қалай өліп қалмаған деймін. Аспанда ауқаттану қажетсіз болған ғой шамасы. Енді тамақ жегісі келеді, бірақ қалай жеуді білмейді. Тағы барып үйрету керек екен. Мұны әкеңіз біліп қалса, бәрімізде сыбағамызды аламыз. Тәжігелеспей жүр, ер соңынан. Қонақтардың асы сіңімді болу үшін қане кейші тарт кейінді. Бұл қойдың еті. Оны ауызға салып жейді. Түсінікті ме? Өтте түсіндім сол ауыз. Бұл етті бетке жаққаның көрі, ауызға салсаң дәмдірек болады екен. Досыңыз нәр татпай отыр ғой. Ол ұялшақ. Түнде суыққа тонып қалмаларың үшін күтушілер сіздерге қонақ үйді әзірлеп қояды. Мына шатырларын түнеп шығуға жарамайды. Түнеп шығуға? Қонақ үй? Ол не? Ол жердегі адамдардың ұйықтайтын жері. Ұйықтау? Оны түсінеміз. Демалыс қой. Иә. Ендеше қонақ үйге барып демал. Қайырлы түн. Қайырлы, қайырлы, қайырлы. Кәне тағы бір еттен. Кәне тағы бір еттен. Сол ұғызға көз ғұмарын қанған шығара. Қаның өкелер ешіп зынданға сүйреп апармай тұрғанда, сытайық. Бұндан да мүлдем көрмегенім дұрсе. Оны кеше ойлауын керек еді. Алеке. Енді қайтып көрмес пе екен ма? Ханшайым тағы да келіп, сені сүмірілген сұрқынды көріп кету үшін бір айла ойлап табу керек. Танаш, біреу келе жатқан сияқты. Ойласаш тезірек. Алдыре, бір амалындап, амалындап демолда. Ай, не істеймін? Алеке, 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 алеке. Алда. Құқтап демалып жатырмыз. Әлді мұнымызда оғаш ба? Оғаш! Оғаш! Онда ханшайымды шақыр. Мейірімі түсі қалай ұйықтау керектігін көрсетсіні. Ола! Жарпыла көріп бір өзің. Жарайды. Ханшайымға айтайын. Тезірек шақыр. Есің тыңдашы, тек бұл жолы басының бақай шағына дейін сұқтан қарып алшы жақсылап, ә? Сосын тайып тұрайық. Ана күтіші қыз сестене бастады. Шыным айтсам, аяғым ауырып тұр. Ішкен асым керменнен шығып кеңірдегі мәтерелеп тұр. Менің де жүрегім айнып, құсқын келіп тұр. Алдар, бар ғой, көзіме қанша шіп толсам да, көркіні көзім тойар емес. Не істеймін?
Sen özünün kim ekeніңді ұмытпа. Ханның қызының қалың малына қанша мал жинасаң да жинай алмайсың. Жұрт төлейтін көз ақын төлемей, тең көргеніңе қанағат қыл. Олар келе жатыр. Assalamu alaykum. Аспаннан түскен адамдар жаратылыстарын қызық екен. Әрі сайқымазақ, әрі олақ екенсіңдер. Қолдарыңнан ештеңе келмейді. Ас әзірлей алмайсыңдар. Тамақ жеуді білмейсіңдер. Тіпті қалай ұйықтауды да үйренбепсіңдер. Осы сендер қалай көңіл көтересіңдер? Мысал үшін. Әр қалай сұлу ханшайым. Мысалы біз күлкілі әңгімелер айтамыз. Е? Қандай әңгімелер ол? Мысалы мынандай әңгіме. Бір күні молдаға жас жігіт келіп сұрақ қой. Айтыңызшы, қыздың қойнына жату күнә ма депті. Әлбетте күнә емес. Ал неге үлкендер мұны үлкен күнә деп айтады? Сол кезде молда жас жігітке. Сендер жастар, тыныш жатпайсыңдар. Қызға да ұйқы бермейсіңдер. Бар бәле сонда деп жауап беріпті. Күлкілі, сізді түсіндім. Енді мазаламайық. Жайлы жатып, жақсы тұрыңыздар. Рахмет, сұлу ханшайым. Сізге де қайырлы түн. Аспанның келгендерге ашық қабақ таныттыңыздар. Көп нәрсе үйреттіңіздер. Шыдамдық таныттыңыздар. Көп рахмет. Есенберген, ханшайынды көргеніңе ризасың ба? Әй, ойынды енді ашық айта беріңе еркін ба? Ханшайынды көріп, бірде бір теңге төлемегеніңе ризасың ба? Қызды көрін көрдім ба, Алеке? Бірақ су тегін емес. Қалайша, нені меңзеп тұрсың? Ай, сапарға шардың алдында. Менен екі теңге алып едің ғой. Есіңнен шығып кетті ме? Рас, оны қой сатып алуға жұмсадым. А қойды сойып жедік. Жо-жо-жо-жоқ. Ауылға оралған бетте ақшамды қайтарып берем дегенсің. Ешбір қайырлы іс жазасыз қалмайды депті ғой біреу. Шымшық айтса да шындықты айтыпты. Өй. Ассалам алейкум, қадірменді аспан адамдары. Уағалейкум ассалам. Сендерге сәлем деме беріп жіберді. Қандай сәлем деме? Ханшайым өзін тегін көрудің жолын тапқан адамға алтын тола миен. Ал жүзінен көз алмай тамашалағанға суретімді бер деді. Кімнің кім екенін ол қайдан білді? Олардар көсені бірден таныса да, әлгі әлекерді сынау үшін күзетшілерді шақырған жоқ. Тағы бір айтқан сөзі, егер де қасына арсыз сараң жас жігіттерді ертіп келмесе, қашанда қонақ қып күтуге дайынмын деді. Рахмет, бекеш. Қош болыңыз. Қош бол. Алеке, болар іс болды, бояу ісіңді. Ай, ақшамды қашан қайтарасың? Есенберген, ұсақ түйінім болмай тұр. Бірақ та мен саған бір алтын теңге берейін. Оның орнына ана жарға қаса алынған суретке айырбастасаң. Ойлауымша саған ол сурет онша ұнай қойған жоқ қой, солай ма? Келістік, әкел алтынды. Алеке, ана суретті не қыласың? Ханшайым аса парасатты. Алдар көрсет тамсаған сұлулардың ішіндегі ең теңдессіз көріктісі екен. Мен оны мәңгі бақи есінде сақтаймын. Шаруа бітті ғой, Есен. Жақсы, Есен. Енді сұрайтыным, маған өтінішпен келуші болма. Қош бол.
Aldın da koyun jayılıp jatırma. Karaş. Oo, be, ağası. Mınça kartayıp közün görmeye jatsa. Malısı bap jaldanıp neyin var? Bir koz joğaltsan bay bilesin be. Joğun terinden taspa diledi koy sorlau. Hey, ne otap dursun akmak. Terisken şıkkır. Hey, koyuşup olup ne kimge jaldanıp bın? Bul neli göz koyum. Solay mı? Namaldın ber senik mi? Sanıgan çık. Tayt, tit, pum. Tırın tasqa tigir. Gözün tiyet. Otarım onça köbeyip jatkan jok. Ya, bar bolganı 400 bas. Mınav jayılıp jatkan sonun jartısı. Allah rızdığında mol kılgan eken. Al otarının ikinci tartısın kim bağı jür? Ha, ikinci tartısın. 100 şaktı eşki koydu. Ulum bağat. Al, kalgan 100 şaktısın tokalım bağat. Dursa gün. Al bayım şen kişi. Üyde kurbos oturma ne? Hey, kim onu? Üyde otur kızıp koyup takmağa. Bayım şen sıyır bağat. Jılkına ülken ulum. Al, onun ayeli ülken kelinim. Tüyü bağıt, her kaysı öz şarvasın bilet. Tarkılmaz baylıktın gesekensi o yapırma. Dörtlükke sayılımın. Endişe bir malsız aldığın jön emes be? Bir jaz, deni sal, jalsın bolsa. Ey, akımak. Tülüne terisken şıkkır. Ey ha, kay jalsı. Tegin'den tegin jımız değil ha. Жылына бір қозылы қой бергенше шығынды алып, өзіме өзім қастық жасайым ба? Сонда сен малшыға ақы төлемеу үшін бар малыңды өзің отбасымен бағып жүрсің бе? Солай ақмақ. Бірақ бір пәлеге душар болды. Ауру төсекке атып ұрды. Ұзақ ауырдым. Е, содан көзім көрмей қалды. 5 adımdan arı buldur bop körünet. Ya. Mına otardı ajrat almayın. Buldur bop körünet. Jağdayın kıyın eken, ağake. Endişe közünde yemşigi barıp yemdetkenin dursun ko. Ey kök malzan. Ey, kay yemşi. Közümde tegin yemdeydi. Közüme körsetsin sona. Ey, yemşinin bärin bilemiz koy. Kayırşı. Kırakşıdan da şaman. Son ayıt. O tık bitirmeye jatıp, tık bitirmeye jatıp. O tağası bir koyunuzdu soyunuz, ökbesin gözünüzge basam. Jambası men tösün terige oray salınız. Üyük alıp bitim deydi. Tağı da bir hafta jatıp, yem domının konganın bakılayım deydi. Tağı da bir hafta jatıp, bir koyundu cep getmekşi. Dalanın barlık yemşi domşısının sola yemdi demes be. Ey, onlar abzal jandara koy. Oy, bilem, bilem. Özüm de bilem. Ey, yemşige. Ağı tülügünşi, yemşiz bir amalı tabular. Mümkün gözüm, soğur gözüm, ayık kütetin de şıkar ha. Allah niyetine jetkizsin bayeke. Ey, Allah'ın eş katsı jok ey, akmak. Tüzdün kelgenderdin aytuğunşa, Атырауда бір бақсы шығыпты. Құдіреттің әмірімен, тегін емдейтін көрінеді. Қойды да, ақшаны да алмайды дейді. Бір кесе айран үшін жөппен емдеп жазатын көрінеді. Байеке, сіз мен айтып тұрсыз ғой. Не дейді, бей бақ. Байеке, жолыңыз болды деп тұрмын. Әй, сол айтқан әлгі құдіреті күшті жас бақсы мына менмін. Белгілі, белгісіз дерттің бәрін емдеймін. Сонда сенде көзді емдеп жазатын шөп те бар ғой шыны мен. Менде шөптің не бір түрі бар байеке. Көз аурудың, бас сақинасының, басқа дерттің бәрінің шөбі бар. Бір кесе айраннан тұқталмайсың ба? Қанағат шалман. Не керектің бәрін Тәңірдің өзі береді. О Тәңірі. Тәңірі қолдасын сені. Ай, сол Тәңірі ғой, сенің дедектеп әкелген осында. Мүмкін. Қане, түс,
Tıs atıngdan. Tıs. Sol kasiyetli şöptermen menin gözümde emdey koy tezirek. Otarım orında mekin. Ayelimen balam. Şılkımdı, koyumdı, tüyümdü şaşau şıkarmay bağım şürmek. Tezirek gözüme göre oyayın, bağayın. Akilek, akilek derinde. Derine basına, gözüne şağıp, kün sәулесі өтпейтінде тас қылып байлап тастау керек. Әйтсе де, ем қабылдап жатқанда қойыңды кім баға? Кім баға ұшы? Өзім бағам. Онымен не демексің? Көзің байлаулы тұрғанда қойды көрмейтінің анық. Біріншіден, біраз жатуың керек. Екіншіден, ем кезінде түк көрмейсің. Сонда не істеуім керек? Не дерімді білмей тұрмын. Мүмкін кеңесе береміз. Тағы бірде келер міне. Жоқ. Қазір емде. Менің уақытым жоқ. Ай, жарайды. Онда байке, қойыңды мен баға тұрайын. Ай, жарайды. Сол аяқ болсын. Келістік. Бірақ отардан озып кетуге тырысатын бір серке бар. Және содан отардың соңынан қалмайтын бір ит. Сол екеуін байлап, матап, ұшын менің қолыма ұстат. Көңілім орнықты болсын. Содан кейін ана еміңді жаса да, бір шынысы тыңды іште, жолыңнан қалма, жөнеле бер. Айтқаның болсын, байке. Қайырым шапағатың бол жан екенсің. Солай істейік. Жарай, тез. Тезірек емдеш. Тезірек. Қазір, байке. Емде, ой. Ой, ағын, бұнда қала. Ей, Алла, қаланың емі. Мені итің, мені ешкің. Қозғалмай отыр, ә? Мен қойыңды бақып келейін. Ә, жақсылап бақ. Алдар, байдың көзіне сасық құрайдың сөйлін, басына иттің боғын жағып, басын ұзын бөз білуімен мақта бұрады. Серкемен итті ноқталап, арқанның ұшын байдың қолына ұстатты. Сөйтті де, отарды өз ауылын айдап әкеліп, кедей кепшікке таратып берді. Алдар көсенің шық бермес шығай байда аяусыз жазалап, сіңірі шыққан кедейлерді аштықтан алып қалу оқиғасы міне осылай шаяқталып еді жамаға. Мен алдармын, тура жолды таңдармын, кереге жоқ қандардың, жылуға жоқ жандардың, адалдарды аңдармын, арамдарды алдармын. Елімде ерке әнімді шерте, күлетің жерінде күлімін. Таңдармен бірге, алдармен бірге, жасайды мәңгілік елім.